өскеменде жиғаз бизнесінің атын жамылып елірткіш есірткі өндірісін жолға қойған пысықай ұсталды ол қойманы жалға алып жабдықтар мен химиялық заттара келген. тінту кезінде бір жарым келіге жуық есірткі бір жарым тонна прекурсор тәркіленген тексеруден кейін оның қостанай петропавл қалалары және алматы облысындағы осыған ұқсас зертханалармен байланысы бар екен анықталыпты ішкі істер министрлігі жедел іс шараларының нәтижесінде еліміздің төрт өңірінде синтетикалық есірткі өндірумен айналысқан қылмыстық топтың жолы кесілді